Қарағандыда 30-ға жуық адам далада қалулары мүмкін. Ақпанның қара суығында енді қайда барамыз деп қараша халық зар илеп отыр. Жатақхана бөлмелерін осыдан 15 жыл бұрын әкімдіктің өзі берген еді. Енді неге қайта қуды екен? Каниевтар отбасы аядай бұл бөлмеде өрімде екі баласымен бірге тұрады. Осыдан 10 жыл бұрын көшіп келген тұрғындар болмаған есік терезелерге дейін өз ақшаларына салғандарын айтады. Бірақ содан бері 9 шаршы метр жерге ресми түрде қожайын бола алмадық деп қапалы. Бөлме жекешелендіруге келмейді деген шенеуніктер ақыры өзімізді қуып тынды дей. Екі баламен қайда барамын? Сол бізде 9 квадрат метр тұратын жеріміз. Кішкентай, соған таласып отыр үкімет. Шенеуніктердің қара тізіміне бұрынғы жатақхананың 30-ға жуық адам ілікті. Олардың ішінде шеттей балалар мен панасыз қалғандар да бар екен. Ең сорақысы таласқа түскен бөлмені кейбір тұрғындар тиісті құжаттар бола тұра меншіктей алмай отырмыз деп ашынады. Халық қағаздарды рәсімдеу тек қалталы азаматтардың қолынан келеді ме деп күдіктенеді. Положи на квартире даваться, они вот в комнаты, как говорится, пихают людей, а потом получается так, что другие покупают и остальных выселяют. Қағаздарым бар, бәрі бар. Мен айтам, ойбай сіздің документіңіз, найымыңыз, кейінгі кез айтатын болды, найымыңыз дайын, но бірақ та біреулердің қолы жоқ деп. Бөлмеден шығарылсын деген соттың үкімін тұрғындардың кейбірі осыдан екі күн бұрын қолдарын алғандарын айтады. Бірақ қақаған қыстың ортасында барар жер болмаған соң жұрт бөлмені босатуға асықпайды. Ал 15 жылдан бері тексерісті енді бастаған билік өкілдері жатақханада құжаты жоқ 12 отбасының заңсыз тұрып жатқаны анықталса бөлмелерінен шығарылады деп отыр. Заңсыз тұрып жатқаны анықталса бөлмелерін міндетті түрде босатады. Кейін кезектері келгенде қайта кіре алады. Бірақ сот құжатсыз жүрген отбасының жағдайын толық зерттейді. Егер кезінде белгілі бір жағдайға байланысты далада қалған болып шықса, оларға жеңілдік жасалады. 12 отбасының тағдыры әзірге сот өкілдерінің еншісінде. Әйткенмен сот соңғы шешімін Қарағанды қаласы әкімшілігінің жағына қарай шығарса, тұрғындар аядай бөлмелерін жылыту маусым аяқталмайынша босатпайтын болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.